Әуезов ауданында орналасқан нөмірі 133-ші жалпы білім беретін мектепте қазір 2818 бала білім алады. Негізі мектептің шақталған сыйымдылығы 1266 орын. Қала қарқынды дамып, адам саны жылдан жылға өскендіктен мектептің жанына қосалқы ғимарат салу жоспарланған. Құрылысы өткен жылдың аяғында басталған білім ордасының жапсарлас бөлігі алдағы оқу жылына дейін бітеді деп күтілуде. Талай жылдан бері шешілмеген мәселе шешіліп жатыр. Қазір біз өте қуаныштымыз. Мектеп ұжымы, ата-аналар және оқушыларымыз, кішкентай бүлдіршіндеріміз. Осы ғимарат есептелінген бір ауысында 400 оқушыға, ал екі ауысында 800 оқушымыз осы ғимаратта оқиды. Қосымша қолданысқа берілетін нысан бастауыш сыныптарына арналады дейді мамандар. Онда 20-дан астам оқу кабинеті, лингафон сыныптары мен бейзалдары болады. Жалпы биыл шаһарда 30 білім беру ошағын қолданысқа беру көзделіп отыр. Дәлірек айтқанда барлығы 12600 орынды құрайтын 8 жаңа мектеп салынады. 8263 орынға арналған 17 қосалқы ғимарат және 460 орын болатын 5 мектепке дейінгі мекеме бой көтереді. 2020 году акиматом города Алматы. Былтыр жеті білім беру нысаны ел игілігіне берілді. 3700-ден астам орын пайда болды. Олар Мамыр, Нұршашқан, Ықшам аудандары мен Абай көшесінің бойындағы мектептер. Сондай-ақ 4 мектепке жапсарлас ғимарат салынды. Жалпы жаңа Алматы кешені жоспары бойынша әсіресе шеткі аудандар басты назарда болмақ. Жоспарға сәйкес 2024 жылға дейін 1000-ден астам оқушы орнына тапшылық қысқарып, балабақша кезекшілігі 70 орынға дейін төмендейді деп көзделген. Наскен Ергенов, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.